тексеме шарахта орыс керес кесе шене қақсады. Сіздің де шарахта лете болады. Себебі бұл нәрсе әр бір шарахта болады. Бірақ сол тыныш татыныш жасау бүгінгі күнде сол басылы мәселе десек болады. Әсіресе сол оның, яғни сіздің ата-анаңыздың өзі үйінде отырып қорқып отырады. Тынышсыз ба, амансыз ба, басқа еш нәрсе ата-анаға керек емес. Сол өмірлік жолдасымен бақытты жасауың, рауажлануың өзі үлкен бір бақыт ата-ана үшін. Ұрыс-керіс болған уақытта тез жарасып кетесіз бе, я болмаса сол үлкенлердің жол жобасы менен, олардың қандай да бір үгіт-насихаты менен жарасасыз ба? Лома, орыс-керіс болған уақытта қандай жолменен тез сатуласып кетесіз? Орыс болған уақытымызда өзлеріміз жарасып кетеміз. Бір-бірімізді өкпелеп, сөйлеспей жүремен мен өзі кенен кем ашу басылғаннан кейін менікі қате қылдым, ауа ашуым кеп тұрбеді деп өзі кен келіп сөйлеп мені жұбатады, ғам сөйтіп жарасып кетеміз. Мен соған шығым кеуім өзі келіп сөйлемегенше ұлыма үндемей жүремен, өкпеліп жүремен. Онда қол көтеріп, қаттыға ұрыс қағысқа өйтіп бармадық. Мен үндемей ұлыма өкпеліп сөйлеме қаламан. Кеуім өзі сол қатесін түсініп өзі кейін сөйліп келеді. Демек, үндемеген үйдей бәледе ұтылары дейді. Үндемей кеуіңіздің кеуіне жолда басыз. Сол үндемей қаламан, өкпеліп. Рахмет, оға да орынлы пікір болды. Үндемеген үйдей бәледе ұтылады дейді. Демек, шаңарақта ұрыс-керіс болса, үндемейсіз, һәм кеуіңіз ашу басылғаннан кейін өзі келіп кешірім сұрайды. Демек, бүгінгі күнде сол мемлекетіміз басшылары тарапынан де жаңа жоғарыда өзіңіз айтып өттіңіз, қол көтеру ондай жағдайға бармаған деп. Бүгінгі күнде меніңше ер азаматтарымыз қайлы адамдарды ұруға да азғана болса да қорқады. Себебі сол мемлекетіміз басшылары тарапынан қайлы адамға қандай да бір мәселе зорлық зомбылық көрсету, оларға қол көтеру тиісті тәртіпте заңда белгіленген, яғни сол тиісті тәртіпте жәрема төлейді, һәм жауапкершілікке тартылады. Бұл да сол қайырлы қыздарымызға деген жәмиетте айрықша этибардың нәтижесі деп ойлаймыз. Демек, сіздіңше бүгінгі күнде сол өзінің өмірлік жолдасынан қол көтерулер себепті, сонда да жасап жүрген, сондай бір сынақларды басынан өткеріп жүрген таныс білістеріңіз я болмаса дос араларыңыз бар ма? Ауа бар, көп жатамын. Енді мен оларға бір еш ақыл айтып араласпағанмын, бірақ көп жатамын. Ам сондай уақиғалар болса, қайта өзімнің өміріме шүкіршілік етемін. Сондай қайырлы қыздарға не айтқан болар едіңіз? Мұндай қайырлы қыздарға қандай жол тұтуын? Ашу, қанша ашу кеп тұрса да, қайта сөйлемей қалып, өкпелеп қалса, еркек адамның ойлануына күйеуіне тиіп қойдың деген зат береді да бәрібіріне. Мен телефонда ұрысып қалсағам, я мысалы үйде айтысып қалсағам, мен ұлыма үндемей сөйлемей кетіп қаламын деп басқа жайға, я мысалы телефоннан сразу жауап тастаймын да. Сол кезде уже күйеуім менің күйеуіме тиіп алғанын біліп, өзі кейін ашу басылғаннан кейін хабарласады өзі. Рахмет. Демек, шаңырақтық сұраулар хақында да тоқталып өттік. Келін перзент тәрбиесіне тоқталсақ. Перзент тәрбиесін кімнен өтір ата әже тәрбиелеу керек десе, кімнен өтір өзінің ата-анасы, ал әкелер тарапы болса, перзент тәрбиесіне ана жауапкер деп есептейді. Сіздің пікіріңізше, перзент тәрбиесіне кім жауапкер шаңырақта? Шаңырақта сол ата-ана жауапкер деп ойлаймын. Себебі ана көплеу жауапкер болады. Себебі көп уақытты сол анасының көз алдында өткереді. Папасы жұмыста болады. Бәрібір сол тәрбиесіне сол ана жауапкер, һәм анасына қарап, анадан ақыл насихатларды алып, перзентлер өседі. Анасы тәрбиелеген көп анасы тәрбиелеген жақсырақ. Демек, бәрі де анасы тәрбиелеген жақсы. Әкесі азанда кетіп, кеште келеді. Бала көбінше сол анасынан көп зат үйреніп, анасыменен көп уақытты өткереді. Рахмет. Көбінше сол кішкене балалар арасында
қыз балалар әкесіне, ал ұл балалар анасына жақын болады дейді. Бұның да бір қандай да бір мәнісі себебі болса керек. Себебі? Ауа қыз бала со әкесіне жақынырақ болады. Со көп шатамын. Білмедім, бәрі бір со әке мехры бір басқа ша болар ма? Дұрыс айтасыз. Бұл сұрауды бекарға бермедік. Сол қыз бала кішкене уақытынан басап, әке тәрбиесін, әкесінің сондай қызына деген қандай да бір мехр мұхаббатын, ұл маласып айтқанда қыз бала шаңырақта мехр мұхаббатқа тойып, еркелеп жасаса, келешекте де сол өмірлік жолдасы сондай болуын қалайды. Һәм де сондай өмірлік жолдас іздейді десек. Ауа, өзім де сондай болдым. Өзіңіз де сондай болдым. Сондай болдым. Ұшыраттыңыз ба? Ауа, ұшыраттым. Ұшыраттым. Сол өзім папама, мінезлері папама ұқсасын деп, сондай өмірлік жолдас ұшыраттым қалай едім. Әзір сол өмірлік жолдасын, сол папама ұқсайды, әмі тәріфлеме. Мехребан, ашуы келсе де, ашуын басып болғаннан кейін өзін астен біледі қате қылып қойғанларын, қат мехребан күйеуіне қарайды. Со тәріплері, ұма мінезлерінің ғамесі, со әкеме ұқсаған әзірің өмір жолдасы. Қызлар көзіменен, ал ер азаматлар құлағыменен жақсы көреді дейді. Онда қандай мәні бар? Қызлар көзіменен. Бұндай сөздерді көп естеміз, бірақ бәрібір анық бір-бірін түсініп, келісіп, кеуіл қойғаннан кейін бұзатылар екінші орында болып қалады. Бірақ жақсы көрген кезінде растынам сол бірінші қадем сол затпен ұнатып басылайды бірінші қадемменен. Кенен мінез құлқыменен, мехріменен, бір-бірімен келісіп кетіп, сол еркек адамның мехрін бәрібір кеулі бар екенін сезіп, уже кене кеулменен шешіліп кетеді, бірақ бірінші қадем бәрібір сол затлар рөл ойнайды екен. Рахмет. Демек көзіменен болғанда сыртқы көрінісі, ал ер азаматтардың құлағыменен болғанда сол қыз хақында қандай да бір жақсы бір позитивтерін есіткенде, я болмаса ол қыз хақында сондай бір жақсы мақтау сөздер есіткенде солай жақсы көреді дейді. Рахмет, ол да орынды пікірлер болды. Демек, бүгінгі күнде Jessica Baby клиникасының тикаршысы Айзада ханыммен студиямызда оған да көптеген темалар хақында сөз етіп жатырмыз. Келім және жұмысыңыз хақында тоқтасақ, себебі сол тикарынан бүгінгі күнде сол балалар тұрмысын жақын келешекке жетелеп жатырған бұл клиникада көптеген балалар емленген, һәм бүгінгі күнде сол ата-аналары сіздерден мінеттар. Демек, хаял қызлар, жоғарыда айтып өттіңіз, хаял қызлар көбінше сол аутизм кеселігі менен келеді. Хаял қызлар мен қазіргі жас балалардың арасында әзір көптім ұшырап жатыпты. Яғни ата-аналар аутизм диагнозынан өтіп қалғанын аңламай жатыпты, білмей қалып жатыпты. Яғни бұндай түсінікке ие емес, һәм көбінше бала кеш сөйлеп жатырса жеңіл қарайды. Мысалы, өзінің папасы кеш сөйлеген, немесе атасы кеш сөйлеген, ажағасы кеш сөйлеген деп жеңіл қарап, ітібарсыздықпенен серьезно дәрежесіне әкеп аутизмға келіп қалып жатыр қазіргі уақытта. Демек, ата-аналардың ітібарсыздығы да перзентінің сол кеш, яғни емленуге кеш баруының себебі болып келмекте. Бұл аутизм, зыбер, логопедический, травматологический диагнозлар бұл ешқашан нәсіл қумайтын кеселік. Өзі медицинада 9 кеселік бар нәсіл қуатын, бұл яғни қанда, генда жүретін кеселіктер. Ал бұндай кеселіктер нәсіл қумайды. Мен өзімнің инстаграм блогында көбінше сәр бір диагноз хақында түсінік беріп, ата-аналар елі де түсінсін, алдын алсын, бұл нәсіл қумайды, кеш сөйлегенді ондай қылып, атасы кеш сөйледі деп, ондай қылып жеңіл қарамаң деп түсініп беріп келмектемен. Елі де ата-аналарға
Азрамиле айтаман, бұл нәсіл қумайды, женгіл қараман, балаңыз сөйлеулеріне, рауажлануына әтібар беру керек. Әне сол сұрауды өмекші едім, демек, сол сіздер ешігінің атыған сол қайал қызлар, бүгінгі күнде емленді, ертең олар келешекте сол дүнияға бала келтіреді, демек, оларда ондай нәсіл қуушылық болмайды. Болмайды, нәсілден, нәсілге өтпейтіған кеселіктер болар. Әлбетте балалар ертең келешегіміз, әлбетте бүгінгі күнде сол Jessica Baby клиникасында көплеген сол нұқсаны бар балалар емленіп, ата-анасының бауырына қуанып қайтпақты десек болады. Һәм әлбетте бұндай игі істер басында бүгінгі күнде сол клиниканың дикашысы Айзада. Әлбетте бұл істің өзі сіз үшін үлкен бір рухландырушы, һәр күнге деген мақсетті еліде нық басудың тикарғы себеплердің бірі десек те болады. Себебі инсанға, инсаннан сауға алғаннан көрі, инсаларға сауға берген екі есе бір инсанға өзгеше бір энергия бағышлайды десек қателеспеген боламыз. Бүгінгі күнге шеке мәлбетте хәммеде бірден жетісіп қалмайды. Келің осы тарауды ашуымызға, балаларға жақыннан жәрдем беруімізге тикарғы себепші инсанлар хақында тоқтап өтсек. Бірінші Алла мені қолап қуатлады, һәм одан кейін ата-анам қолап қуатлады. Осы дәрежеге ерсуіме ата-анамның үлкен үлесілері бар, мені түсініп, өзімнің папа-мамам сол бизнестарын жақсы түсінеді, һәм қолап қуатлап, ташкентлерде оқуыма, сен бар оқып кел, еледі білім ал, рауажландыр деп қызларымнан өзім мамам қарап қалып, сол ташкентлерде оқуыма жіберіп, көп сол ата-анам мені қолап қуатлап жәрдемдесті. Осы клиниканың ашылуына да, әмесіне сол папаменен бірге ішіндегі әме оборудованиелерде сол көп бірге ойласып, сол ата-анам көп мені қолап қуатлап, мен түсінікпенен түсініп жәрдем берді. Демек, тикара қолқанатларыңыз, бұл ата-анаңыз һәм өмірлік жолдасыңыз? Өмірлік жолдасым. Сол жаңа айтып өткенде, өмірлік жолдасым бизнес тарауында болғаннан кейін, бұлан бір клиниканың еледі әзір рауажланып отырғаннан кейін, уже бизнес деген түсініктер келіп шығады. Һәм бұндай түсініктер менде жоқ еді. Сол өмірлік жолдасым сол бизнес курсларда оқытып, бірге рауажландырып, менімен бірге сол оқуларда оқып, көп машқалаларымызды клиникада болып отырған өзіме бірге ойласып, қолап қуатлап, мені түсінікпен қарап жұмысыма, сол өмірлік жолдасыма мені қолап қуатлады. Қазір күнде сол еледі рауажланып отырған арқасында, сол өмірлік жолдасым қасында, хамеші бірге ойласу арқалы ерсім деп айта аламын арқайын. Рахмет, әлбетте өз кезегінде сізге һәм сіз арқалы ата-анаңызға да біз рахмет айтамыз. Демек, достар, қадірлі телетамаша көрерлер, бүгінгі қыздар хақында көрсетуіміздің кезектегі санында Jessica Baby клиникасының дикашысы Айзада ханым мейманда болды. Һәм әжайып сұрауларымызға тиянақты түрде жауап алғанымыздан оған да қуаныштымыз. Өз кезегінде телеканалымыз жәмәт атынан һәм бізді тамашалап отырған гөзал қыз келіншектер атынан бүгінгі игілікті һәм шарапатлы жұмысыңызға табыслар тілейміз. Алдағы уақытта сол нұқсаны бар балаларды һәр тәрекемен рауажландырып, жарқын келешекке қадемдерін нық басып, оларға бір айдын келешекті нәм етіп отырған игілікті жұмысыңызда тек қана табыслар яр болсын. Рахмет. Демек, келіп сөзім жұмағында халқымызға жақсы тілектеріңіз болса, рахмет. Мені әуелден бар көрсетуге шақырғаныңыздан минадарман, қуанышылман. Халқымыздағы қайал қызларға айтарым, біздердің әзір тарауымызда бұл ең қайал қызларға қолай тарау, яғни қайал қызларға әзір оқуды дауам етің, еледі рауажланып, білім алуды көп мәслихат берер едім. Себебі білім алса, еледі өмірге деген көзқарас, рауажлану, хамезатқа үлгеру деген адамда өзіне күш таба алады. Хам қайал қызларға тек қана алға харекет етіп, білім алудан тоқтамауды мәслихат берер едім. Рахмет. Осы орында сөзім жұмағында және бір сұрақ пайда болды. Демек, бүгінгі күнде сол клиникада жұмыс алып барып жатырсыз. Сізде сол оқуды оқытатұғын қандай да бір курсларда ашылған ба?
ашылған сәті. Ауа, бізерде қайыл қызларға қолай курсларымыз бар. Яны бізерде тек қана балалармен сілеседі, хан бұл ата-енесінің өмірлік жолдасының түсінуіне де бұл жақсы тарау деп ойлайман. Бізерде азырык логопедический курсымыз бар, профессионал массажист курсларымыз бар. Яны бізерде со курсты өзім оқытып, өзлеріміз жұмыспенен тәмінлеп, филиалларымызды жұмыспен тәмінлеп алып қаламыз. Яны мен өзім оқыған жерімде Ташкент қаласында шартнама түсіп, мен де бұл қайыл қызларымыз, балаларына ата-енесінен шыға алмай, Ташкент қаласында оқи алмай қалса, біздер сол оқуды жолға қойдық. Өзлерімізде клиникамызда оқып, білім алып, хам Ташкентте Минздрав тарапынан тастықталған лицензия номерлерге ие сертификат дипломдарды береміз. Хам бұл дипломдармен өзінің осы тарауында дараматқа ерісуіне, хам жұмыспен тәмінделуіне жәрдем береді өзіне. Рахмет. Көрсетуіңіз жұмағына жай жаңалық болды. Әлбетте бұндай қанегелер бүгінгі күнде елімізде аз. Біз көбеюін қалаймыз, себебі кекке қарсы балалар тұрмысында аутизм, логопед қызметіне жүгінуші балалар олға да көп. Демек, қайыл қызлар, сізге сол хабарласқан халда өзіңіздің көмегіңізді бересіз. Кең түрде түсініп аласыз. Рахмет. Демек, достар, қадірлі телетамашалар, қызлар хақында көрсетуіміздің кезектегі саны сонымен өшілмағына жетті. Әлбетте, бүгінгі көрсетуіміз барысында оға да пайдалы, мағлұматларға пайдалы мәселелерге толы болды деген ойдамыз. Әлбетте, бізді тамашалап отырған ата-аналар бүгінгі сөйбетімізден кейін өздерінің перзенттеріне екі есе этибарлы болады деген ойдамыз. Себебі көптеген ата-аналардың этибарсызлығының себебінен бүгінгі күнде сол аутизм кеселігіне ұшырап отырған балалар көп екен. Демек, қызлар хақында көрсетуіміздің кезектегі санында да әжайып меймандар менен дидар көріскенше хош сау аман болын һәм осы орында болса, көрсетуімізді түсіруге жақыннан жәрдем берген пайтақтымыздағы Файзлы Мәскан Эдисон ресторанына минетташылығымыз шексіз.